Облыста трансформация жобасы басталды. Бұл Қазақстанда ең алғаш қолға алынған бастама. Басқосуды Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен консалтинг компаниясы ұйымдастырған. Ашық алаңдағы пікірсайысқа мемлекеттік мекеме басшылары мен ірі өндіріс орындарының өкілдері жастар, ойы ұшқыр адамдар қатысты. Осы жолмен білім, медицина, экология, туризм, жол және тұрғын үй құрылысына инвестиция тарту саласы жаңа бағытта дамиды. Яғни басшылар заманауи технологияларды қолданып, озық үлгілерге басымдық береді. Әлеуеттігі не ол? Біздің Ақтөбе өңірінің әлеуеті неде? Бұл қашан ашылады? Бұл әлеует ертеңгіні қашан біздің елге, біздің қоғамға, біздің өңірге ашылғаннан кейін қызмет етеді? Сол мәселеде егер ойланатын болсақ, өңір біздің енді шүкір мүмкіншілігі мол. Біздер енді елімізді үлкен мақтанышпен айтатындай тұрарлық, бірақ дей тұрғанмен әлде де бұның әлеуеті зор болса, ертеңгі күні біз қай түрде, қандай жағдайда осыны ашамыз деген уақытта өзімізден бастайық деген ниетпен мен мына осы бастамаға қолдау көрсетіп отқаным. Айта кетейік, Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының басқарма төрағасы Ермек Имантаевтың айтуынша, трансформация жобасы аяқталған соң Ақтөбе хаб өңірлік орталығы құрылмақ.